Ақмола облысын татарлары мен башқұрттарының бірлестігі 1990 жылы құрылды. Сол жылы 1 тамызда Имантау ауылындағы алғашқы сабантойда Ғалия Бану халықтық ансамблі құрылды. Вот уже около 32 лет мы работаем. Міне шамамен 32 жыл бойы біз Қазақстан жерінде жұмыс істеп келеміз. Біздің балаларымыз, немерелеріміз дүниеге келген жерде. Салт-дәстүрімізді ең бастысы татарлар мен башқұрттардың тілі мен мәдениетін сақтауға тырысамыз. Өңірде өткізілетін барлық іс-шараларға қатысамыз. Біздің ұжымның негізгі тірегі Ғалия Бану халықтық ансамблі. Руза Усманова халық ансамбліне 2004 жылы келіп, осы күнге дейін жұмыс істейді. Халықтық ансамбль аймақтың мәдени өміріне белсенді араласады. 2018 жылы Семей қаласында өткен дүбірлі додада жүлделі орынды иеленген. Обряды показываем на праздниках. Біз мерекеде рәсімдерді көрсетеміз. Әрине, қатысушылар көп болды, көбісі кетіп қалды. Бірақ ансамбль қалалық барлық іс-шараларға белсенді қатысады. Өз костюмдерімізді көрсетеміз. Орыс, татар, қазақ және поляк әндерін шырқаймыз. Әр 5 жыл сайын халықтық ансамбльдер өздерінің мәртебесін растауы керек. 27 сәуірде ұжымның шығармашылығында бұл кезең аяқталды. Салтанат Сәрсенбайқызы, Әйгерім Бегенова, Дархан Мұжыбаев, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.